Менің қызым Танабаева Дариға осы қаланың Шымкент қаласының ең үздік лицейлерінің бірін бітіріп, үздік бітіріп, осы Назарбаев зияткерлік мектебіне химика-биология бөліміне түскен болатын тұғын. Әрине, кез келген ата-ананың арманы ол өзінің баласының керемет болашағын көзімен көру. И бәрімізде баламызға керемет тәрбие беріп жатырмыз, керемет білім беріп жатырмыз деп, әрине сөйтіп ойлаймыз ғой. Бірақ мен осы қызымның осы Назарбаев зияткерлік мектебіне түскеннен кейін бұл жердің ерекше тәрбие беретініне көзім жетті. Я очень рада, что участвую в проекте «Крепкая семья». Проект очень поучительный, занимательный. Я открыла для себя новые стороны воспитания детей. Уже прошла второе занятие, но как бы положительные стороны в нашем воспитании мы уже замечаем. Дети тоже стали более отзывчивые, сдержанные в своих упорах каких-то, возмущениях. Также и мы пытаемся уже больше объяснять, больше разговаривать с детьми. Мен Беден Ахмет Сесенбайұлы, Беден Жанар Сахмет ұлының әкесімін. Менің балам Назарбаев зияткерлік мектебінде 7-ші L класында оқиды. Қазіргі таңда осы Назарбаев зияткерлік мектебінің қызметкерлерімен жаңа проект жүргізілуде. Осы проектке мен шақырғанына өте қуаныштымын. Себебі осы проектінің аты «Тату отбасы» деп аталады. «Тату отбасы» да біз осы екінші рет келіп атып қазіргі кезде. Ол бірінші біз өзіміздің жауапкершілігімізді, өзіміздің жәндегі қарым-қатынасымызды жәндегі дұрыстау мақсатында өткізіп атқан бізге түсінікті. Басты мақсат жәндегі отбасыда қалай бала мен әке, ана мен баланың арасындағы қарым-қатынасты түсіндіру мақсатында жүргізіп атып деп өзім сөйтіп түсіндім. Добрый день. Хочу выразить большую благодарность коллективу школы МИШ за организацию и проведение на хорошем таком профессиональном уровне проекта «Крепкая семья». Очень все проходит интересно, незаметно проходит время, и очень это все позитивно влияет действительно на взаимоотношения наших с детьми. Thank you.